Бүгін Серікжан Білашты тергеу бастады. Бүгін Серікжан Білашты тергеу басталады. Арымсың алталаш, дүниені дүбірлеткен, дүниені дүбірлетіп, адамдардың жүрегін, адамзат жүрегін күпті қылған, адамдағы әлемдегі өркениетті елдердің рухани бітім болмысында бұрын соңды болмаған оқиғаның жүз бергеніне де міне бүгін 9-шы күн. Наурыздың 10-шы күні, 9-нан 10-ына қараған түні Алматы қаласындағы Рақат қонақ үйінде 818-ші бөлмеден әлдеқандай бір топ Серікжан Білашты барымталап, қол аяғын байлап матап, қонақ үйдің еденін қанға бояп, ұшақпенен Астанаға алып кеткен жағдайынан адамзат қоғамы абыржуда. Адамзат қоғамы бұдан құлақтар қатты алаңдау үстінде. Өте-мөте өркениетті елдердің билігі. Олар Қазақстанға түрлі-түрлі өздерінің бұл туралы ұсыныстарын, талаптарын қоя бастады. Бұл ақпарат желісінде желдей есіп жүрген дүние. Біз ойымыздан құрастырып отырғанымыз жоқ. Сол адамзаттың алдағы болашағына ақау түсіріп отырған, алдағы болашағына үлкен жауыздықтың жалауын көтеріп отырған Қытай билігінің барлық генетистік қылмыстарын әлемге әшкерлеп, әлемді сауаттандырған, әлемді қабарландырған отаншыл халықаралық құқық қорғаушы 45 жасқа енді келген, қылыштай қылпылдаған, қиянатқа, әр қандай елдегі қиянатқа қылыш боп шабылған Қытайда да, Қазақстан жерінде де Серікжан Біләш өте білімді азамат. Міне бүгін соған Астана қалалық ішкі істер департаментінің тергеу бөлімінің тергеу басталады. Яғни бүгін 19-шы наурыз 2019 жыл. 19-да 19. Міне қызық. Ал Серікжан Біләштің жасаған жұмыстарынан ешқандай кінәрат таба алмайсың. Оны телескоппен тексерсең де таба алмайсың, табылмайды да. Өйткені ол халыққа жақ болған, жарлыға жақ болған, халқының жан мен тәніне түскен жарақатты емдеуге, оны рухани жақтан емдеуге, халықаралық әлемдік деңгейде үлкен араша сұраған Қазақстанның құзырлы саласынан анығын айтар болсақ, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтан, Қазақстанның Нұр Отан партиясынан, Қазақстанның сыртқы істер министрлігінен, Қазақстанның Ұлттық қауіпсіздік комитетінен араша сұрай отырып, халықаралық нормаларға, заң нормаларына негізделіп, Қытайдағы аз ұлттарға жасалып жатқан Қытайдың бүгінгі қиянатты қылмысын әшкерлеу жолында аянбай жұмыс жасады. Бұл әлдеқандай ат төбеліндей биліктің ішіндегі адамдарға жақпай қалды. Бұл Қытаймен үндестіктің белгісі ме? Әлде Қытай билігінің қасқабағынан аспайтын бір сыңайдың нақтылы нышаны ма? Бұл жағы бізге беймәлім. Бірақ дей тұрған мен күдік жоқ емес. Әлде Қазақстан билігінің қазақ елінің бүгінгі билігіне қарсы шығу үшін осындай жолға барып отыр ма? Сол арқылы қазақтың бір туар ұлтшыл азаматын
құрбандыққа шалуға тура келді ме? Бұл кімдердің мүдесі? Кімдердің күндіз күлкісін, түнде ұйқысын бөлген жасырын тілсім ойлары? Бұл жағыда көпшілікке беймәлім. Бұрында айттық, Алматы қаласында тіркеуде тұрған, Алматы қаласында үй жайы бар, Алматы қаласында жұмыс жасап жатқан, сережен бұлашып тұрған Алматы қаласында да қазақ елінің заң органдары жеткілікті еді. Қалай тергейін десе де, қалай қылышын сермейін десе де жеткілікті еді. Неліктен Астанадан түн ішінде келіп, түннің бір уағында қонақ үйден қорғаныс тілеп барып демалып жатқан жерінен топырлап кеп, онда 15 адам ұшақпен Астанаға алып кетеді. Бұл жағыда өте күдікті. Алматы қалалық заң органдары менен Астана қалалық заң органдарының арасында әлде бір бәсекелестік бар ма? Алматы Қазақстанның тәуелсіздік алғандағы алғашқы астанасы. Тәуелсіздіктің алғашқы тұғыры. Қазақ елінің Астанадан кейінгі қанат жайып отырған, өркен жайған өнеркәсіп қаласы. Өнеркәсіп қана емес, руханияттың, мәдениеттің, талай тарлан тарихтың куәсі болған қарт қала. Ал осында Серікжан Бұдаштай адамды тергеудің, оның тырнақшаның ішінде қылмысын мойындатудың жолын Астана заң орындарынан іздеуге, немесе Астана Алматыдан іздеуге, Астана емес, Алматыдан іздеуге болмас па еді? Бұл әлдекімнің Астанадағы биліктің бір бишігін иірген әлде бір топтың тікелей бұйрығы ма? Ал бізді ойландыратын бүгін Серікжан Бұлашқа тергеу басталады. Серікжан Бұлаштың ақтығын, пәктігін, халқына жасаған жұмысын Қазақстан халқы куә беріп отыр. Оның куәсі әлеуметтік желілерде жазылып жатқан үйді арыздар. Көздерінен жас, көкіректерінен шерін шертіп айтылып жатқан, билікке айтылып жатқан ұсыныс, пікірлер. Халықаралық қауымдастықтың адам құқықтарын қорғайтын орындардың жіберіп жатқан ұсыныс, пікірлер, ұсыныс талаптар. Бұл қайда қалады? Сонда бұл Серікжан Бұлаштың жұмысының ақтығын, тазалығын, яғни Серікжан Бұлаш жасап отырған жұмыста ешқандай қылмыстық құрамның жоқтығы. Бірақ Серікжан Бұлашқа ұзақтан бері аңдып, осы атажұт атанған ұйымның аяғына тұсау болып ұзақ құрғаны ол рас. О жөнде пәктілерімізде жеткілікті. Ал оны жалалап, күйелеп, бүгін күнде күйретпік болған ат төбелінде жәңегі бұйрық орындаушылар, немесе Астана қалалық ішкі істердің тергеу бөлімі не деп тергейді, несімен тергейді, қандай пәкіті бар? Ұлттық қауіпсіздік комитетінің тікелей бұйрығы ма? О жөнде оның жауаптылары не дейді? Ал сонда олар жиқат деген сөзді, мен Қытайға сатылса өзімнің туған інімді де өлтірерім деген сөзді қиып алып, ондағы отырған ұйғыр ұлтының және де басқа ұлттардан отырған адамдарды мынаны көрдіңіз бе деп журналистің Қазақстан ұлттық арнасындағы бас тақырыпта көрдіңіздер бе деп Қазақстанда аз ұлттарды террористердің қатарына қою. Мына Серікжан Бұлаш соған қосылды. Сіз заң маманы ретінде не дейсіз деп журналистің өзінің тапсырмалы
жоғары жақта биліктің тапсырмасы бойынша орындап отырған әлдеқандай биліктің ішіндегі бір топтың осы негіз бола ала ма? Бұл жерде Серікжан Білаштың барлық лекцияларына сараптама жасалу керек. Тіпті сол лекцияның өзіне сараптама жасаса болады, сол ұйғырлардың отырысындағы. Әбден болады. Сонда Серікжан Білашты несімен тергейді? Қандай пәкіт дәлелдермен тергейді? Серікжан Білаштың жұмысына бүткіл халықара куәлік береді. Халықаралық қауымдастық куәлік береді. Серікжан Білаштың жұмысына Қазақстандағы барлық қазақ ұлты және қазақстандықтар оның жұмысында, істеген жұмысында, іс әрекетінде тек отан сүйгіштік, тек адамзатқа келеткен аждағаның қара жалынын тосу, соған шабуылға өтуге үндеу деген ғана дүниені түсінуге болады. Оның жасаған жұмысынан, істеген ішінен ешқандай қылмыстық іс, қылмыстық құрам табылмайды. Таба алады ма? Таба алмайды. Тек оған жабылған жаланың жалын лапылдатуына болады. Ол олардың қолында. Ойдан ойыстырып, қырдан қиыстырып, барлығын жасауына болады. Бірақ оған Қазақстан сияқты зайырлы құқықты мемлекеттің, әлемдегі өркениетті дамыған демократия елдерден мәйе келіп, негізі қалап отырған мемлекеттен, әлемдегі өркениетті елдермен конвенцияларға қол қойған, келісімшарттарға қол қойған қазақ елінің билігі бара қояр ма екен? Қазақстанның ата заңы азаматының ар ұжданын бізше болғанда толық қорғай алады. Ол ата заң өркениетті елдердің заңына негізделген ата заң. Ата заң ешкімнің қалтасындағы жеке қағазы, жеке шығармашылық өмірі емес. Ол ата заң қазақ елінің тағдыры. Ата заң қазақстандықтардың, қазақ азаматтарының тағдыры. Олай болса, заң алдында барлық адам тең құқықта. Серікжан Білаш тез арада босап, бостандыққа шығу керек. Шартсыз бостандыққа шығу керек. Қалай ақтай алады? Қалай өздерінің сөзін шындыққа шығара алады жаңағы үркердей топ? Халықаралық қауымдастық қайда қалады? Қазақстанның билігі қайда қалады? Қазақстанның ата заңы қайда қалады? Сонда әр қандай адамды жұмыс жасап атқан ұлтшыл адамдарды топырлатып кеп түнде мал ұрлағандай ұрлап кете берсе, мына қазақтан қазақ қала ма? Жеріміз кең, халқымыз аз. Маңдайға біткен шоқ жұлдыздай, шолпандай жарқыраған ұлтшылдарымызды уысымызға қыспай, алақанымызда салуымыз керек ағайын. Ата заң ешкімнің ойыншығы емес. Ата заң әр қандай биліктің аузындағы бұйрығы емес. Ата заң қазақ елінің әділдіктің алтын таразысы. Заң алдында азаматтың арына қылау түспеу керек. Сіздермен әңгімеде болған Нұрқан Сұлтанбайұлы Сәлменбет, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, ақын, журналист, Төлеген Айбергенов атындағы сыйлықтың иегері. 19-ның 19-шы жұлдызы, 2019 жыл, Тұран даласы Түркістан аймағы Шымкент шаһарынан. Менің телефон WhatsApp нөмірім 8702-319-04-61. Көріскенше күн жақсы ағайын. Халқымыз қуатты,
еліміз шуақты болғай.